Мереке қарсаңында арзан бағада гүл аламыз деп сан соғып қалды. Елімізде қызғалдаққа онлайн тапсырыс берген тұрғындар ақыр соңында не гүлсіз, не ақшасыз қалған. Оптом алғам 100 штуктап 280 теңгеден өте тиімді баға болды. Мен негізі фотограф болғандықтан осы әйелдер қауымына жаңағыдай фотосессия жасап, үлкен тюльпандармен әдемі кадрлар шықсын деген мақсатпен заказ бергем. Және де өзім анама, әпкелеріме, туыстарыма да жаңағы подарок ретінде сыйлағым келген. Алданғандар еліміздің әр өңірінде бар. Олардың саны сәт сайын көбейіп жатыр. Жер сипап қалған желі қолданушылары гүлдің жарнамасын TikTok-тан көргендерін айтуда. Оларды сендіру үшін алаяқтар жеке куәліктің суретін жіберіпті. Сөйтіп тұрғындар еш күмәнсіз көтерме бағада қызғалдаққа тапсырыс берген. Бірақ алдын ала төлемді алған соң жарнамасы жер жарған гүл сатқыштар жоқ болып кетіпті. Яғни клиенттерін барлық мессенджерде бұғаттап тастаған. Мерекеде не гүлсіз, не ақшасыз қалған енді бірлесіп полицияға шағым түсірмек.